أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وإمامنا وقدوتنا وقرة عيوننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى қалауымен имам Абу Хамид Ғазали рахмахуллахтың Ихия Улумиддин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен рубу'л адат, яғни күнделікті өмірге, тіршілікке және күнделікті орын алатын мәселелерге байланысты бапты өтіп жатырмыз. Және соның ішінде имам Абу Хамид Ғазали рахмахуллахтың қарастырған келесі тақырыбы бұл әл-әмру бил-ма'руфи уан-нахйу анил-мункар, яғни жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю бабы. Жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю дінімізде үлкен орын алады, және пайғамбарлардың бізге, яғни адамзатқа келуінің де негізгі мақсаты жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю. Алла тағалаға иман келтіруге шақырады, Алланың кітабына иман келтіруге шақырады, жақсылыққа шақырады және жамандықтардан тыяды. Мұның барлығы осы жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю деген мәселенің аясына кіреді. Егер жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю мұсылмандардың өмірінен жоғалатын болса, онда мұсылмандардың арасында бұзғыншылық көбейеді, білім азаяды, яғни одан келетін зиян өте үлкен болады. Сол үшін Алла субхана ва тағала жалпы мұсылмандарға жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюды міндеттеді. Имам Абу Хамид Ғазали рахмахуллах жайында айтады: وَيَدُلُّ عَلَى ذَلِكَ بَعْدَ إِجْمَاعِ الْأُمَّةِ عَلَيْهِ الْآيَاتُ وَالْأَخْبَارُ وَالْآثَارُ. Жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың уәжіп екендігіне, парыз екендігіне иджмаъдан бөлек, яғни бұл иджма болған, мұсылмандар бір ауыздан келіскен мәселе, және сондай-ақ оған аяттар, хадистер және ғұламалардан, сахабалардан келген сөздер дәлел болады дейді. Әммәл аят, енді аяттарға келетін болсақ, бірнеше аятқа тоқталып кетуге болады. Алла субханаху тағала Құран кәрімде Али Имран сүресінің 104-ші аятында айтады: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Сендерден сондай бір топ болсын, ол топ жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыятын болсын деді. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Міне солар құтылушылар деді. Имам Абу Хамид рахмахулла айтады: فَفِي الْآيَاتِ بَيَانُ الْإِجَابِ. Бұл аятта жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың уәжіп екендігін білдіретін дәлел бар дейді. فَإِنَّ قَوْلَهُ تَعَالَى وَلْتَكُنْ أَمْرٌ. Себебі وَلْتَكُنْ болсын деген, яғни сендерден болсын, бұл жердегі болсын сөзі әмір дейді, яғни бұйрық. وَظَاهِرُ الْأَمْرِ الْإِجَابِ. Ал бұйрық, егер бір оны уәжіптіктен, парыздықтан басқа үкімге бұрып кететін дәлел келмесе, негізінде парыздықты білдіреді. Және وَفِيهَا بَيَانُ أَنَّ الْفَلَاحَ مَنُوطٌ بِهِ. Және Алла тағала осы аятта адамдардың қияметте құтылулары жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюға тікелей байланысты екенін көрсетеді дейді. Өйткені Алла тағала сендерден сондай бір топ болсын, сендерден жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын бір топ болсын, міне солар құтылушылар деп жатыр. Және إِذْ حَصَرَ وَقَالَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Алла тағала міне солар құтылушылар деп жатыр. وَفِيهَا بَيَانٌ أَنَّهُ فَرْضُ كِفَايَةٍ لَا فَرْضُ عَيْنٍ. Және осы аятта Алла тағала жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың фард кифая екендігін, фард айн емес екендігін білдіріп жатыр. Неге? Өйткені Алла тағала аятта куну куллукум амирина бил ма'руф, яғни сендердің барлығың жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюшылардан болыңдар деген жоқ. Бәл қала керісінше вәлтәкум минкум умма, сендерден бір топ болсын деді.
Яғни бір топ болсын деген жеткілікті деңгейде адамдар болатын болса, жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыятын, онда басқалардың мойнынан бұл міндет түседі. Және Алла субханала тағала осы аятта сол жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюмен айналысатындар құтылушылар екендігін білдіріп жатыр. Алла субханала тағала басқа бір аятта айтады: وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Мұсылман ерлер мен мұсылман әйелдер бір-біріне дос дейді. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Олар жақсылыққа бұйырады, жамандықтан тыяды және намаздарын орындайды дейді. Имам Ғазали рахмаһуллах осы аятқа қатысты тағы айтады: бұл жерде Алла тағала мұсылмандарды, Аллаға иман келтіргендерді жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыятындар деп сипаттап жатыр дейді. Ал енді кімде-кім жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюды тастайтын болса, онда осы сипатқа ие болған мұсылмандардың қатарынан шығып кетеді дейді. Және Алла субханала тағала Құран кәрімде басқа бір аятта, Али Имран сүресінде 110-ші аятта айтады: لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَعِيسَى بْنِ مَرْيَمَ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرٍ فَعَلُوهُ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Бәни Исраил қауымынан кәпір болғандар Дауудтың және Исаның тілімен лағнатталды дейді. Яғни оларға лағнат айтылды. Не себепті? Өйткені олар Алла тағалаға қарсы келіп шектен шығатын еді. Кәну ла ятанахауна ан мункарин фаалух. Және өзара бірін-бірі жамандықтан тыймайтын еді. Яғни араларында бір адам жамандық істеп жатса, ол адамды жамандықтан тыймайтын. Бір риуаяттарда келеді, басында бір ауыз айтып қояды, мынау ісің болмайды ғой деп, қабылдамаса өзі біледі деп, ары қарай еш нәрсе болмағандай араласып жүре беретін. Ләби'са ма кану яф'алун. Алла тағала айтады, олардың істеген істері қандай жаман істейді. Имам Ғазали рахмаһуллах: "Ва хаза гаятут ташдид из аллала истихқақахум лил-ла'нати битаркихим ан-нахи анил мункар." Және бұл өте сондай ауыр аят дейді. Себебі Алла тағала бұл жерде Бәни Исраил қауымының қарғысқа ұшырауының себебі жамандықтан тыюды тастау екендігін баяндап жатыр дейді. Яғни қайсы бір қауым Алланың дініне шақырып, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюды тастап қоятын болса, олар да осы Бәни Исраил қауымы секілді Алланың қарғысына ұшырайды. Алла субханала тағала басқа бір аятта, Хадж сүресінде айтады: "Кунтум хайра умматин ухриджат лин-наси та'муруна бил-ма'руфи ва танхауна анил мункар." Сендер жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын сондай бір хайырлы адамдарға шығарылған хайырлы үмбет болдыңдар дейді. Алла субханала тағала мұсылман үмбетін хайра умма, яғни үмбеттердің арасындағы ең хайырлысы, ең жақсысы деп жатыр. Бірақ әлбетте оның шарты бар. Қандай шарт? Та'муруна бил-ма'руфи ва танхауна анил мункар. Жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыясыңдар дейді. Егер бізден осы сипат кететін болса, біз хайру умма, үмбеттердің ең абзалы, ең хайырлысы деген атақтан айырылып қаламыз. Алла субханала тағала басқа бір аятта тағы да мұсылмандарды сипаттаған кезде былай деді: "Аллазина иммакканнахум фил арди ақамус-салата ва атауз-заката ва амару бил-ма'руфи ва нахау анил мункар." Егер біз жер бетінде оларға күш беретін болсақ, жер бетінде олардың аяқтарын нық қылып, оларға мүмкіндік беретін болсақ, олар намаздарын орындап, зекеттерін беріп, сонымен қатар жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыят деп жатыр. Яғни мұсылмандар бұлар әрдайым намазбен бірге, малының зекетін берумен бірге, дүниесінің зекетін берумен бірге жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыяды. Алла субханала тағала басқа бір аятта айтады: "Ва та'авану алал бирри ват тақва ва ла та'авану алал исми вал удуан." Жақсылықта, тақуалықта бір-біріңе жәрдемдесіңдер, және күнәда, шектен шығуда,
жауыздықта, зұлымдықта бір-біріңе жәрдем бермеңдер дейді. وهو أمر جزم ومعنى التعاون الحث عليه وتسهيل طرق الخير وسد سبل الشر والعدوان بحسب الإمكان. Алла субханала тағала бұл жерде нақты кесіп айтып жатыр дейді. Жақсылыққа көмектесіңдер дейді. Бір-біріңе жақсылықта жәрдемші болыңдар дейді. Жақсылыққа жәрдемші болу, яғни жақсылыққа шақыру, жақсылыққа қызықтыру, жақсылықты үйрету, жамандықтан тыю, жамандықта бір-біріңе жәрдемші болмау, ол жамандықтың қолдан келгенше жолын бекіту, жолын тыю болып табылады. Және Алла субханала тағала тағы басқа бір аятта айтады: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. وإيمان келтіргендер, ақиқатты ұстануда бекем болыңдар, және өздеріңе қарсы келіп тұрса да, өздеріңнің зияндарыңа болып тұрса да, бағанағы Алла жолында куәгерлікте нық болыңдар деді. Өздеріңе, ата-аналарыңа, туысқандарыңа қарсы болса да деді. Бұл жерде имам Ғазали рахмахулла айтады: وَذَلِكَ هُوَ الْأَمْرُ بِالْمَعْرُوفِ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ. Яғни ата-анаң дұрыс болмаса, дұрыс іс істемесе, қате істеп жатса, туысқандарың қате істеп жатса, сен олардың жанын алып, не болса да бұлар менің туысқаным, менің ата-анам деместен, керісінше оларды да жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюың керек. Яғни ата-анаң мен ағайын туысқандарың жалған жақта болып, ақиқат екінші бір жақта болатын болса, сен ақиқатпен бірге болып, ата-анаңды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюың керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген хадистерге келетін болсақ, имам Абу Бакр радиаллаху анху былай деген, бірде хутбада тұрған кезде: «Айюхан нас, иннакум тақрауна хазихил аята ва туауилунаха ала хилафи тауилиха». Ва иман келтіргендер, адамдар, сендер мына аятты оқып, оны басқаша түсініп жүрсіңдер дейді. Ол қандай аят? «Я айюхаллазина аману алейкум анфусакум ла ядуррукум ман далла иза хтадайтум». Айда сүресінде келетін аят. Ва иман келтіргендер, өздеріңмен болыңдар, өздеріңмен әлек болыңдар. Егер сендер тура жолда болсаңдар, басқалардың адасуы сендерге зиян келтірмейді деді. Сендер бұл аятты дұрыс түсініп жүрген жоқсыңдар деді. Мен пайғамбарымыздың былай дегенін естігем дейді. Ва инни сами'ту расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям яқул: «Иза ра'a ан-насу al-munkara фалам юғаййируһу аушака ан я'уммахумуллаху би'iқаб». Егер адамдар жамандықты көріп, бірақ ол жамандықты тыймайтын болса, адамдарды жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыймайтын болса, олардың барлығын Алла тағала бірге жазалайды деді. Олар сол жамандықты істеп жатқандармен бірге Алла тағаланың азабына лайық болады дейді. Хадисті имам Тирмизи, имам Насаи, Абу Дауд, Ибн Маджалар риуаят еткен. Яғни жалпы мұсылман адам Алла тағаланың жолына шақыру керек, жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю керек. Ал енді мына аятты қалай түсінеміз? Әйюхаллазина аману алейкум анфусакум ла ядуррукум ман далла иза хтадайтум. О иман келтіргендер, өздеріңмен болыңдар, басқалардың адасуы сендерге зиян келтірмейді деп жатыр. Егер сендер өздерің тура жолда болатын болсаңдар деді. Бірақ мына хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр: егер адамдар басқалардың жаман істеріне тосқауыл болмаса, оларды жамандықтан тыймаса, онда солармен бірге азапталады деп жатыр. Солармен бірге азапталады деп жатыр. Аятта басқалардың адасуы сендерге зиян келтірмейді деп жатыр. Бұл аятқа амал ететін уақыт болады, сондай бір уақыттар келеді. Қиямет жақындаған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол жайында айтады: егер деді адамдардың сараңдыққа салынып, және өздерінің көңіл қалауларының құлдары болып, әркім өзінің ойымен, ақылымен, білгенімен разы болып, ешкімнің ақылын тыңдамаса, ол кезде өзіңмен өзің бол деді. Фа'алейка би хассати нафсик. Басқа бір риуаяттарда келеді, ондай кезде
бағанағы қойыңды алдыңа салып алып, бір қора қойыңды тауға шығып кеткенің сен үшін абзал дейді. Яғни адамдар егер жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыйғаныңды еш қабылдамайтын уақыт келетін болса, ешкімнің ақылын қабылдамайды, кеңесін қабылдамайды, әркім мен білемін, өзім білемін деп жүрген болса, ондай кезде өзіңмен өзің бол, басқалардың адасуы саған зиян келтірмейді дейді. Ал бірақ қоғамда адамдар тыңдап, жақсылыққа келіп, жамандықтан қашып жатса, ол кезде адам жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыю керек. Бізде қазір қоғамда адамдар мүлдем ешкімді тыңдамайды деп айта алмаймыз. Адамдар альхамдулилля тыңдап, намазға келіп жатыр, дінге келіп жатыр. Сол үшін де, яғни біз бұндай кезде жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыюымыз керек. Олай істемейтін болсақ, Алла субханала тағала сол адасып жүрген адамдармен бірге бізді де азаптайды. Біз де өзіміз тура жолда болсақ та, басқаларды жамандықтан тыймайтын болсақ, онда азапқа душар боламыз, азапқа лайық боламыз. Кейде сондай бір отбасыларды көресің, әкесі намаз оқиды, анасы намаз оқиды. Кейбір үйлерде әкесі намаз оқиды, болды. Үйіне барған кезде намаз оқысаң, жанында енді дұға жасайды үлкен кісі. Бала шағама өмір бер, бала шағама өмір жасын ұзақ ет, оларды түрлі қауіп қатерден сақта деп дұғасын жасайды. Бірақ бала шағасына намаз оқыңдар, Құдай бар, ораза тұтыңдар, мына істерің дұрыс емес деген нәрсені ешқашан айтпайды. Олардың тек қана амандығын тілейді, аман жүрсін, жақсы жүрсін дейді, өзі намаз оқиды, мешітке барады, бірақ бала шағасына ешқашан үйретпейді. Субханалла, таң қаласың. Ал адам егер жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыймаса, әсіресе өзінің отбасын, ол адам Алла тағаланың азабына лайық болады, бір жағынан Алла тағаланың қарғысына да лайық болады. Өйткені Алла тағала алдыңғы аяттарда, біз оқыған аятта, Бани Исраил қауымының қарғысқа ұшырауының себебін айтты. Оның бір себебі бірін-бірі жамандықтан тыймайтын дейді, тыймайтын еді. Еш нәрсе болмағанда жүре береді. Ал енді сен үйіңде бала шағаң намаз оқымаған көріп жүрсің, намаз оқымайды, намазға тұрмайды, ораза ұстамайды, бірақ оларға бір ауыз айтпайсың, тек қана олардың амандығын тілеп жүре бересің. Бұл жерде сен де солармен бірге азапқа лайық боласың. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан тағы да риуаят келеді. Иякумул джулуса аля туруқат. Жолдың шетінде отырудан сақ болыңдар деді. Иякумул джулуса аля туруқат. Яғни негізінде бағанағы дінімізде жолдың шетіне отырып алып, өтіп жатқан, ары өтіп жатқан, бері өтіп жатқандарға қарап, әңгіме қылып отыру негізінде дұрыс амалдардан емес. Кейде сол нәрсені көресің, мысалы жастардан Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тыйым салып жатыр. Қалу ма лана буд. Егер отыру керек болса ше дейді. Енді отыруға мәжбүр болсақ қалай болады? Иннама хия маджалисуна. Яғни біз негізі сондай жерде отырамыз, басқа отыратын жеріміз жоқ деп кейбір сахабалар сұрайды. Сонда Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: فإذا أبيتم إلا ذلك فأعطوا الطريق حقها. Егер солай істеу керек болса, басқасын қабылдай алмасаңдар, онда жолдың ақысын беріңдер деді. Отырған жолдарыңның ақысын беріңдер. Қалу ама хаққут тариқ. Жолдың ақысы не деп сахабалар сұраған кезде Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: ғаддул басар, бірінші көзді сақтау, ва каффул аза, адамдарға зиян жеткізбеу, ва раддус салам, сәлемге жауап қайтару, вал амру бил ма'руфи ван нахью анил мункар, жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыю деді. Яғни жолдың шетінде отырсың ба, онда жолдың ақысын беруің керек. Ең бірінші, мысалы өтіп жатқан қыздарды, ары өтіп жатқан, бері өтіп жатқанды көзіңмен шығарып салмауың керек. Қанша жастарды көресің, мысалы солай істейді, көшеде отырып алады, әңгімесін соғып отырады, қыздар өтіп бара жатса, мысалы соларды көздерімен шығарып салып жатады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр: ғаддул басар, көзіңді сақта деді, көзіңді төмен ұста. Уакаффул аза, ешкімге зиян жеткізбе. Жолдың шетінде отырып алып, бағана қақырып, түкіріп, насыбайыңдатып, темекіні шегіп, пістеңді шағып, жолды шашып, бұл адамдарға зиян жеткізу. Уараддус салам, және сәлемге жауап қайтару.
والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Сондай-ақ жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю. Muttafaqun алейх, хадис имам Бухари және Муслимдер риуаят еткен. Яғни жолдың шетінде отырсың ба, онда өтіп жатқан адамдарды жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыюың керек. Сахабалардан да келетін сөздер бар. Хузайфа радиаллаху анхуден сұралған, ан меййтел ахия, яғни тірілердің өлісі кімдер деп сұрақ қойылған. Тірі адамдардың ішіндегі өлілер. Фақал, сонда Хузайфа радиаллаху анху айтқан, аллази ла юнкирул мункара биядих, вала билисаних, вала биқалбих. Ол жамандықты қолымен де, тілімен де өзгертуге тырыспайтын, және жүрегімен де соны жақтырмауға амал етпейтін адам деді. Яғни адам қолынан келсе, бірінші қолмен өзгерту керек. Ол жайында хадисте бар. Мән ра'a минкум мункаран фалюғайрху бияди. Қолмен өзгерту. Қолмен өзгертуге шаман келмесе, қолмен өзгертуге құқықты адамдардан болмасаң, онда фаиллам ястати фабилисани. Онда тіліңмен айту. Тілмен айтуға ешкім тыйым салып жатқан жоқ. Мысалы, сен барып біреудің арағын сындырып, оның дүкеніне кіріп, мысалы ішін тасталқан шығарып, жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю керек деп, немесе мысалы бағанағы қазір кейбір жерлерде айтылып жүр дейді. Мен де өзім естіген жоқпын. Біреудің музыка тыңдап жатқанын көрсең, барып оны сен өшіріп қоюыңа болады деп, сол біреудің үйіне кіріп, бағанағы оның магнитофонын сындырып, үйін талқандап емес, сенде оған ешқандай құқық жоқ. Бірақ кіруге рұқсат жерлер бар, қоғамдық жерлер бар. Сол жерлерде жаман нәрсе болып жатса, барып тіліңмен айтуға ешкім тыйым салып жатқан жоқ. Кіріп, мынау нәрсе болмайды, харам деп айтып, жақсылыққа бұйыру, жамандықтан тыю керек. Уәлә билисани, яғни егер тілімен де өзгерте алмаса, фаиллам ястати фабиқалби, онда жүрегімен сол нәрсені жек көрсін, жақтырмасын дейді. Бұл жерде фаиллам ястати фабилисаних дегенде тікелей аударатын болсаң, егер қолмен де тілімен де өзгерте алмаса, онда жүрегімен өзгертсін дейді. Жүрегімен, бұл жерде әлбетте жүрекпен өзгерте алмайсың. Жүрекпен өзгерте алмайсың, бірақ жүрекпен жақтырмай, сол нәрсені ұнатпай, я Алла, Аллахума инна хаза мункарун ла арда бих, Алла, мынау жаман іс, мен бұған разы емеспін деп айта аласың. Адам сол нәрсені істеуі керек. Ал енді жүрегіңде де бір жақтырмау болмаса, онда Пайғамбар саллаллаху алейхи айтады, онда сенде иман жоқ деді. Онда сенде иман жоқ. Ал тек қана жүрекпен жақтырмау, адафул иман, иманның ең әлсізі дейді. Бұл жерде иманның ең әлсіз деген кезде имамдарымыз жалпы амалдардың ішіндегі ең әлсіз деп түсіндіреді. Не үшін ең әлсізі? Мысалы, сен тақуа адамсың, Құдайдан қорқасың, бірақ шаман келмеді. Шаман келмей, тек қана жүрегіңмен жақтырмауымен шектелдің. Енді бұл дегенің сенің иманың төмен, әлсіз деген мағынада ма? Ондай мағынада емес. Бұл жерде уәзәлка адафул иман деген, яғни жалпы амалдың ішіндегі ең әлсізі, неге өйткені жүректе тұрған нәрсені адамдар көре алмайды, ести алмайды, оның сыртқа әсері болмайды. Сол үшін, яғни ол өзгертудегі ең әлсізі дейді. Қоршаған ортаны өзгертуде, жамандықтан тыюда ең әлсіз жол. Өйткені оның әсері жоқ. Тілмен айтатын болсаң, ол жақсырақ, күштірек. Бірақ одан да күштірегі, мысалы, қолыңда билік болатын болса, тыйып тастау. Қолыңда билік болатын болса, тыйып тастау. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам риуаяттар келеді. Енді ол риуаяттар жайында әртүрлі кейбіреулер сахих дәрежесінде емес дейді. Жалпы бірақ мағынасы дұрыс. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан да риуаят етіледі дегенде ғұламалар бар. Алла тағала Құранмен өзгермеген нәрсені билікпен өзгертеді деді. Немесе кейде Құран өзгерте алмаған нәрсені билік өзгертеді деді. Құран өзгерте алмаған дегенді қалай түсінеміз? Енді Құранды барлық адам қабылдай бермейді. Оны тек қана худаллил муттақин, тақуалар ғана қабылдайды. Тақуаларға ол тура жол, тақуаларды өзгертеді. Ал бірақ тақуа емес адамдарды не өзгертеді? Оларды билік өзгертеді, күшпен өзгертеді. Күшпен тыйым салып тастайды, болды.
одан кейін ол сол нәрсені істей алмайды. Яғни бұл билік деген бағанағы өзгертудегі ең күшті құрал болып табылады. Хузайфа радиаллаху анху бұл жерде бір жамандықты қолымен де өзгертпеген, тілімен де өзгертуге тырыспаған, жүрегімен де жек көрмеген адамды мәйитул ахия, яғни тірілердің арасындағы өлі адам деп жатыр. Ол адам өлі адамға ұқсайды. Али радиаллаху анхуден де келетін соған ұқсайтын сөз бар. Сендердің ең бірінші жоғалтатын нәрселерің дейді, бұл қолмен өзгерту. Жақсылықты бұйырып, жамандықты тыюдағы ең бірінші жоғалтатын нәрселері қолмен өзгерту дейді. Қолмен тыйым салу, яғни билікпен. Суммал джихад би алсинатикум. Кейін тілмен джихад ету. Яғни бұл да негізінде Алла жолындағы күрес болып табылады. Суммал джихад би кулубикум. Кейін жүрекпен жек көру джихады дейді. Фаиза лам я'рифил қалбул ма'руфа ва лам юнкирул мункар. Егер жүрек жақсылықты жақсылық деп білмесе, жамандықты жамандық деп біліп, оны жек көрмесе, онда Алла субханала тағала оны теріс айналдырып қояды. Фажа'ала а'лаху асфалах. Ол сен жүрегің былайша айтқанда теріс айналып қалған жүрек болып табылады. Және имам Ғазали мынандай риуаят келтіреді. Алла тағала Юша ибн Нунға вахи еткен дейді. Инни мухликун мин қаумика 40,000 мин хиярихим ва 60,000 мин ширарихим. Мен сенің қауымыңнан 40,000 ізгі жақсы адамды және 60,000 жаман адамды азаптаймын, оларды құртамын, көзін жоямын деп осылай вахи етті. Фақала я раб хаулайл ашрар фама балул ахияр. Енді күнәһарлар, пасықтар түсінікті, бірақ ізгі адамдарды не үшін азаптайсың деген кезде иннахум лам яғдабу ли ғадаби ва акалухум ва шарабухум. Олар мен үшін, Алла үшін ашуланған жоқ, керісінше еш нәрсе болмағандай солармен тамағын жеп, бағанағы сусын ішіп, еш нәрсе болмағандай араласып жүре берді дейді. Негізінде адам жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюды тастап қоймауы керек. Алла субханала тағала бір күн оның жүрегіне жеткізеді. Болды, айттым, енді қашанға айта беремін, өзі біледі деп тастап қоюға болмайды. Ал енді жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюдың рукіні, бірнеше рукіні бар. Имам Ғазали рахмаулла соны қарастырады. Бұл жерде ол кісі и'лам аннал аркана фил хисбати арба'a деп. Бұны хисба деп қарастырған. Яғни жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюды хисба деп атаған. Не үшін хисба деп атаған? Жалпы алдыңғы уақыттарда осындай бір қызмет түрі болды қоғамда. Әл-мухтасиб деген. Мухтасиб деген сауабын Алладан үміт етіп, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюмен айналысатын адам. Оны, мысалы, мемлекет, ол уақытта мемлекет оны құрды ма, немесе ол қоғамдық негізде қалыптасты ма, Аллаху алем. Бірақ жалпы сондай адамдар болған, олардың қолында билік болды. Базарларға кіреді, базарлардағы жамандықтар тыяды, көшеде, мысалы, осы соңғы уақыттарда олардың қолынан билікті алып қойды дейді, бірақ Саудия елінде де Хайатул амри бил ма'руфи ва нахи анил мункар деген сондай бір ұйым болды. Ол ұйым жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю. Яғни бағанағы полицейский жолды қарайтын полицейский сияқты сондай жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыятын, яғни шариғаттың сақталуын қадағалайтын полицейскийлер болды. Мысалы, көшеде бір жамандықты көретін болса, ол жақта басты ашып жүруге рұқсат емес еді. Мысалы, басын, шашын ашып жүрген әйел болатын болса, мысалы, барып соған ісінің дұрыс емес екендігін түсіндіреді, ары қарай сол елдің заңының шеңберінде шарасын қолданады. Жалпы мухтасиб деген осындай бір қызмет түрі болған. Имам Абу Хамид ал-Ғазали рахмаулла сол кездегі терминді қолданып жатыр. И'лам аннал аркана фил хисбати арба'a. Хисбаның рукыны төртеу дейді. Хисбаның рукыны төртеу. Хисба дегеніміз яғни жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю. Ең бірінші рукыны әл-мухтасиб, сол істі атқаратын, сол іспен айналысатын адам. Оның шарттары дейді, біріншісі айякуна мукаллафан муслиман қадиран. Біріншісі мукаллаф болуы керек. Мукаллаф дегеніміз яғни шариғатқа амал ету оған міндетті болған адам.
яғни ол жынды емес, ақылынан адаспаған, балиғатқа толған адам. Өйткені балиғатқа толмаса, оған күнә жазылмайды. Біреуді жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыймаса да, оған күнә жазылмайды. Ең бірінші, оған күнә жазылатын, сауап жазылатын адам болуы керек. Шариғатқа амал етуге жасы жеткен адам болуы керек. Ер адам, мысалы аталық ұрықтың пайда болуымен, әйел адам хайыздың, яғни етеккірдің келуімен дінімізде мүкәлләф болып табылады. Бұл бірінші шарты. Екінші шарты аммал иман, екіншісі иман. فلا يخفى وجه اشتراطه أيضا لأن هذا نصرة للدين فكيف يكون من أهله من هو جاحد لأصل الدين. Бұл әлбетте, яғни ең бірінші шарты иман, мұсылман болуы, иман келтірген болуы. Неге? Өйткені жақсылыққа беру, жамандықтан тыю дегеніміз ол дінге жәрдем беру, діннің мәртебесін, мерейін асыру үшін жұмыс істеу. Ал енді мүлдем дінді мойындамайтын адам қалай жақсылыққа беру, жамандықтан тыяды? Сол үшін де ол адам мүкәлләф болуы керек, яғни балиғатқа толған болуы керек, және одан кейін иман келтірген болуы керек, және одан кейін аммал адала, үшіншісі тақуалығы дейді. Тақуалығы болуы керек. Өйткені тақуалығы жоқ адам басқаларды жамандықтан тыя алмайды. Енді кейбіреулер өзі істемесе де басқалар тыюы керек, өйткені мәселе сол істі өзгертуде деген секілді көзқарасты айтқан. Бірақ екінші бір топ ғұламалар, имам Абу Хамид ал-Ғазали рахматуллахи айтады: "Аммал адалату фақад иътабараха қаум ва қалу лайса лил фасиқ ан яхтасиб." Пасық адам, яғни өзі күнә істеп жүрген адам бұл іспен айналыса алмайды деген. Олар мына аяттарға негізделген дейді. Атамуруна ан-наса бил бирри ва тансауна анфусакум. Алла Тағала Бақара сүресінің 44-ші аятында адамдарды жақсылыққа бұйырып, өздеріңді ұмытып қоясыңдар ма дейді. Өзіңнің істеп жүргенің күнә, Алланың бұйрықтарын орындап жүрген жоқсың, тыйғандарынан тыйылып жүрген жоқсың. Сөйте тұра адамдарды жақсылыққа шақырасың, жамандықтан тыясың. Алла Субханаху тағала айтып жатыр: адамдарды жақсылыққа шақырып, жақсылықты істеуге бұйырып, өздеріңді ұмытып қоясыңдар ма дейді. Және екінші бір аятта Алла Субханаху тағала кабура мақтан индаллахи ан тақулу ма ла тафалун дейді. Мағынасы, істемеген нәрселеріңді айту Алланың құзырында үлкен ашуға себеп болады деді. Яғни Алла Тағаланың саған ашулануына, саған ғазабының жауына себеп болады. Саф сүресінің 3-ші аяты. Яғни осы аяттарға негізделіп, бір топ ғұламалар негізінде жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюмен айналысатын адамның өзі жақсылықты істеп, жамандықтан тыйылып жүретін адам болуы керек дейді. Ал енді мүлдем күнәға жақындамайтын, күнә істемейтін адам болуы керек пе? Ол жайында Саид ибн Жубайр рахмахуллахтан келген сөз бар. Ол кісі ұлы табииндерден Ибн Аббас, Ибн Умар секілді сахабалардан білім алған, сондай ұлы сахаба 95-ші жылы қайтыс болған. Саид ибн Жубайр рахмахулла айтады: "Иллам я'мур бил ма'руфи ва лам янха 'анил мункари илля ман ла якуну фихи шай лам я'мур ахадун би шай." Егер дейді, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюмен ешқандай күнә істемейтін адам айналысу керек болса, онда ешкімді жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыя алмайды дейді. Неге? Өйткені пайғамбарлардан басқа адамдар күнә істеп қою мүмкін, күнәға жақын, жалпы күллі бәни адама хатта, адамдар қателесуші дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Енді күнә істеуі міндет деп жатқан жоқпыз, бірақ олар маасум емес, күнәдан сақталған емес. Бізде жалпы дінімізде ғұламаларымыз осы күнәға қатысты қарастырған кезде маасум және махфуз деген сөзді айтады. Маасум бұл күнә істеуі мүмкін болмаған, Алла Тағала күнәдан сақтап қойған адам. Алла Тағала оны күнәдан сақтап қойған. Пайғамбарлар секілді. Пайғамбарлар күнә істемейді. Ал енді махфуз бұл күнә істеуі мүмкін болған, бірақ Алла Субханаху тағала оларды күнәдан сақтаған адам. Пайғамбарлар деген, яғни олардың хақында
оларға қатысты күнә істеу жайыз емес. Жайыз емес. Олар күнә істемейді. Күнә істеуі мүмкін емес. Ал махфуз бұл күнә істеуі мүмкін, бірақ Алла субханала тағала оны күнәдан сақтаған адам. Алла тағаланың сондай сүйікті әулие құлдары болады. Енді одан басқа адамдар күнәһар, жалпы күнәға жақын адамдар. Егер мүлдем күнә істемеу шарт етілетін болса, онда ешкімді жақсылыққа бұйырып жамандықтан тыймас еді. Әлгі кітап иелерінің кітабында келетін сөз бар ғой. Айса алейхиссалам бірде зина жасаған әйелге жазаны қолданбақшы болған кезде адамдар, егер қайсы бір адамда күнә болмаса, сол адам осы жазаны бірінші бастасын деген сөзді айтады. Сөйтіп адамдардың ешқайсысы жазаны қолданбастан кетіп қалды дейді. Енді бұл алдыңғы шариғатта болды ма, болған жоқ па, жалпы бұл әлгі өзгертілмей қалған сөздерден бе, немесе өзгертілген сөздерден бе, Аллаху алам. Бірақ негізінде жалпы қазіргі кездегі кітап иелерінің кітабын қарайтын болсаңыз, Инжил деп аталатын, ол жерде Айса алейхиссаламның өмір баяны айтылады. Айса жүрді, үйтті, бүйтті, соңында ағашқа керіліп, одан кейін қайта тірілді, кейін шәкірттермен кездесті, 40 күннен кейін тағы бір кездесті, сөйтіп аспанға көтеріліп кетіп, әкесінің оң жағына жайғасты деп бітеді. Жалпы бағанағы 4 кітабында қарайтын болсаңыз, мазмұны негізгі осы. Евангелие от Матфея, от Иоанна, от Марка, от Луки, 4-еуі де осы мағынада. Енді арасында кейбір айырмашылықтары бірақ жалпы негізі осы. Енді бұл Айса алейхиссаламға түскен нәрсе ме? Яғни Инжил сүйінші немесе жақсы хабар, оны Евангелие деп аударады. Айса алейхиссаламға түскен Евангелие сол ма? Айса алейхиссалам жүріп адамдардың арасында өзінің өмірін насихаттады ма? Жоқ, өзінің өмірін насихаттаған жоқ. Ол Алла тағаладан түскен кітапты насихаттады. Алла тағаладан түскен кітапты насихаттады. Сол үшін де, яғни әлгі сөз, Айса алейхиссалам үйтті бетті деген Алладан түскен сөз болуы да кішкене ұзақтау. Және ол жерде қарап отыратын болсақ, Айса алейхиссаламның айтып жатқан сөзі негізі жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюды жоққа шығаратыныз. Өйткені кім күнәсіз болса, осы нәрсені істесін дейді. Бұл дегеніміз, яғни адам жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю үшін мүлдем күнәдан ұзақ болу керек, күнә істемеген болу керек деген сөз. Бірақ ешқандай ғалым айтқан жоқ. Мысалы, бағанағы кісі өлтірген адамды жазалайды шариғатта, әтейлеп, қасақана адам өлтірді. Егер сол қайтыс болған адамның туысқандары кешірмесе, дияға келіспесе, онда оған жаза қолданылады. Жазаны орындайтын адам бар. Яғни былайша айтқанда, басын шабатын адам бар. Енді сол басын шабатын адамның өзі мүлдем күнәдан пәк болуы керек деген сөз бар ма? Жоқ, ондай сөз жоқ. Енді неге мына жерде зинаға қатысты жазаны қолдануда ол адам кіршіксіз, күнәсіз болуы керек деген сөз айтылады. Сол үшін де бұл Айса алейхиссаламның ісі болуы ұзақтау. Өйткені ол нәрсені шарт ететін болсаң, онда жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю деген нәрсе мүлдем тоқтайды. Сол үшін де Саид ибн Жубайр радиаллаху анху рахимахуллах айтып жатыр, егер оны шарт ететін болсаң, онда ешкімге былай істеме, былай істе деп айта алмайды дейді. Онда жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыю тоқтайды. Имам Ғазали айтады: "Фа'аджаба Маликан залика мин Саид ибн Жубайр." Саид ибн Жубайрдың осы сөзі имам Маликке қатты жақты дейді. Қатты жақты. Одан кейін имам Абу Хамид ал-Ғазали рахмахуллах тағы айтады: "Ваштарата қаумун ан якуна маъзунан мин жихати al-имами wal-wali, wa hadha al-ishtiratu fasid, fa inna al-ayati wal-akhbar allati awradnaha tadullu ala anna kulla man ra'a munkaran fasakata alayhi 'asa." Енді кейбіреулер жалпы басшы тарапынан оған рұқсат болуы керек, жақсылыққа бұйырып, жамандықтан тыюға рұқсат болуы керек деп осындай шарт қояды дейді. Бірақ бұл шарт дұрыс емес дейді. Өйткені аяттар, хадистер барлығы кімде-кім жақсылықты
бір жамандықты көрсе, оған қатысты өзінің бұл жерде мәселе әлбетте тілге қатысты, тілмен өзгерту. Фасаката алейхи аса, егер үндемесе, онда ол күнәһар болады деп аяттарда, хадистерде осыны білдіреді дейді. Сол үшін де, яғни саған арнайы рұқсаттың болуы, мысалы дүкенге кіріп, дүкеншіге: бауырым, Алла тағала дінімізде арақты харам еткен, сол үшін адал рызық табуға тырыс, адал рызық үйіңе береке болады, мынау харам рызық, бала шағаңды хараммен рызықтандырасың, хараммен тамақтандырасың, дұғаңда қабыл болмайды, қанша адамдардың арақ ішуіне сен себепші боласың. Бұл нәрседен тыйыл деп айту үшін саған арнайы рұқсат керек пе? Бағана қолыңда корочка болу керек пе? Шарт емес. Ал бірақ қолмен өзгерту мәселесінде әлбетте ол жерде сенің қолыңда билік болуы керек. Сенің қолыңда билік болуы керек. Сол үшін де ғұламаларымыз айтады: егер дейді сен көршіңнің баласымен өзіңнің балаңның мысалы күнә істеп жатқанын көрсең дейді, мысалы темекі шегіп жатқан жерден ұстап алдыңыз дейік, үйіңіздің артында тығылып темекі шегіп жатыр екен көршіңіздің баласы екеу. Сіз мысалы өзіңіздің балаңызды ұрмақшы болсаңыз, енді шариғатта оған рұқсат береді. Енді ол заңда рұқсат бар ма жоқ па, қазір тағы балаңды ұр деп тағы насилиеге шақырып жатыр деп жүрмесін. Бірақ енді әлбетте ол жерде ешқандай бала әкем ұрды деп шағымданбайды, барып үстінен арыз жазбайды. Шариғатта айтады: балаңды ұрасың дейді, ұру керек болса балаңды ұрасың, бірақ көршінің баласын тек қана сөзбен ұрсып қана қоясың дейді. Бұл ісің дұрыс емес, қалайша деп. Неге? Өйткені сен көршінің баласының уәли емессің, оның өзінің әкесі бар. Оны ұруға сенің ақың жоқ ешқандай. Ал өзіңнің балаң бауыр етің, ол сен оның уәлиісің. Сен оның уәлиісің. Яғни жалпы қолмен өзгерту мәселесінде сенде құқық болуы керек. Құқық болуы керек. Мысалы бағанағы мемлекеттің өзінде күнә деп саналатын нәрселер бар. Күнә, немесе қылмыс деп саналатын нәрселер бар. Оны сен барып тыюға, сол нәрсені істемекші болсаң, онда өзіңе өкілеттілік берілмеген нәрсені істеген боласың. Бірақ мысалы бағанағы полицейский барады да сол нәрсені істейді. Қарсы келген адамға мысалы дубина қолдануы мүмкін. Неге? Ода өкілеттілік бар. Оның қолында билік бар. Сол үшін де тілмен айтуға сізге ешкім тыйым салмайды. Әлбетте оның да өзінің шарттары бар. Оны иншалла келесі дәрісте қарастырамыз. Тілмен айту үшін негізінде арнайы рұқсат қажет емес. Тілмен айту үшін. Яғни бағанағы біреуге насихат айту үшін, жақсылыққа беріп жамандықтан тыю үшін, біреуге ақыл кеңес айту үшін арнайы рұқсат қажет емес. Және одан кейін яғни сенде мүмкіндіктің болуы. Мүмкіндіктің болуы. Егер мүмкіндік болмаса, онда тек қана жүрегіңмен жақтырмаумен, жек көрумен шектелесің. Мүмкіндіктің болмауы деген, яғни бір мысалы саған содан зиян келуі мүмкін. Айтсаң басыңа бір қиындықтар түсуі мүмкін, өміріңе қауіп төнуі мүмкін. Ондай кезде тек қана жүрекпен, жек көрумен шектелсең, шариғат оған рұқсат береді. Иншалла, осымен дәрісімізді тамамдаймыз. Тағы да басқа да рукындарын Алла насіп етсе келесі дәрісте қарастыратын боламыз. Алла субхана тағала бәрімізге пайдалы білім насіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын насіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирук ва атубу илейк.